Мәссаған, қарайым, біздің залда қыздар көп екен, е? Қыздар, айтпақшы, естеріңде ма? Ең алғаш кіріп жүріп жүрген жігіттеріңді мамаларыңмен таныстырған күндерің естеріңде ма? Қызықтың көкесі неге сол кезде болады ғой. Ана Сабира да өзінің жігітін мамасымен таныстырайын деп алып келе жатыр. Е-е-е. Кім? Жоқ, я. Ой, кім? Мам, қалайсыздар? Е, қазір. Жақсы. Сосын хабарласам. Қалайсыз? Жақсы. Мам, отырыңызшы. Не болды? Сізге бір жаңалығым бар. Не жаңалығы? Сізді бір жігітпен таныстырайын деп едім. Осы сен қуасың ба? Күйеуім бар емес пе менің? Жоқ, мам. Өзімнің жүріп жүрген жігітіммен таныстырайын деп отырмын деймін сізді. Ойбай. Мынаң мені ауылдың әкімі естіпсін. Неге? Зачем маған лишний информация? Ой, мам, әзілдемеңізші. Ойбай, сен де сонда жігітпен танысатын жасқа келіп қалдың ба? Жаным, менің. Мам, конечно, айтасыз сізде. Жасым 29-ға келді ғой уже. 29? Иә. Не істеп отырсың енді? Бар шақыр ананы. Ай қарап жүрсің бе? Соққа дейін осы қыз өзі тұрса емес, 29 емес басқара. Саламатсыз ба? Саламатсың ба? Жан, танысып қой, бұл менің мамам. Ұлан. Жақсы. Қалайсыздар, амансың, жақсы. Жақсы, шүкір, аманбыз. Иә, кел отыр. Ал, балам, қай жақтансың? Астанадамын ғой. Чимкентскиймін де. Біліп қойғанша. Сол, шешесін көріп қызды ал дегенде енді сізде неше кез солай? Иә. Біз қайда таныстыңдар? Кітапханада таныстық қой. Ойбай, кітапханада дейді. Менің қызым, сен не кітапханаға барасың ба? Сонда не? Кітапханада екеуің бір столға қатар отырып қалдыңдар ма? Жоқ, кітапханада екеумізден басқа ешкім болмады просто. Бәсе, дұрыс қой, қазір мына отырған жастар бар ғой, бұлар кітап оқымайды, кітапханаға баратындар аз. Мына мені, мына қызымның әкесі сен сияқты Жанар Айжанованың концертінде барып сонда танысқанбыз. Залда екеуіңіз ақ отырсыздар ма? Жоқ. Айжанованың концерті ылғи аншылақ қой. Соған әйтеуір іздеп жүріп, билет тауып алып, не керек ұзын сөздің қысқасы, соңынан 2 жыл жүгіріп жүріп әрең ұстады ғой. Жүгіріп әрең ұстады десеңші, мен де 2 жыл жүгірдім ғой қызыңыздың атын. Жалпы қызым мамасы үйге қатты жүгіреді екен ұстады. Әрең жетті ғой. Иә. Әкешің бар ма? Бар ғой, иә, бар. Қайда істейді? Папам сесебетте істейді, мамам сол папама велик айдап, сол велікпен тамақта істейді. В общем, папам сесебетте, мамам бесебетте ғой. Өзім сияқты қарапайым отбасы екенсіңдер ғой, иә? Иә. Не ма, үйде қанша осын? Жалғызмын, бәрі жұмысқа кетіп қалған. Жоқ, түсінбедің. Үйде қанша баласыңдар? Ағам сосын інім бар ғой. Көрдің ба қызым? Ағасы бардың жағасы бар, інісі бардың танысы бар. Иә. Менің қызым жалғыз, жалғыз қызымыз. Жалғыз? Иә. Сен айтпадың ғой маған? Жан. Сен айтпадың ғой? Айттым, Жан. Жан айтпадың? Жан есімде жоқ. Немене Жан, Жан деп? Азан шақырып қойған аттарың бар ма? Айтсаңдаршы аттарымен адам құсап. Адам жынын келтіріп Жан, Жан деп. Ой, бағана ана не бар еді? Аға деген апа. Мынаны сыртты осы бір жерде қайда қойдың ба? Бір қос. Бір заттарды бір неғып қоймайсыңдар осы бір. Папа көріп. Қатын болып не аяқ киім сүріп қоймайсың осы. О, Жан. Қалайсыңдар, жағдай жақсы ма? Келдім да. Осы осы бір тілсіге көріп тұрып келдің бе дегенің қалай? Өлтіреді. Ой, бұрмай. Екеумізді өлтіреді ке бір көріп қой. Папа. Иә. Өлтіреді. Иә. Марек пе, папа? Не? Пап, қалайсыздар? Ой, сәлем қызым. Қалайсыздар, папа? Ой. Мына бала кім? Группаласың ғой? Группалас класстасы ғой. Класстасы ма, группаласы ма? Класстас группаласы. Менде класстас та бар, группалас та бар. Досым, досым ғой, досым. Екеуміз аралас, дос болып араласамыз, пап. Иә, иә. Қай жақтансың енді? Қай жақтан болғанда Шымкентте туылдым, Алматыда жүрмін, Астанадан келдім ғой. Ассалаумағалейкум.
Өсін. Өзіра негесіге жер жүрдің бәрін аралап, Алматы, Астана, Шымкент деп қата ең соңына келіп алып амандаса деген бұл. Уалейкум ассалам. Өзіңізді бірден атын сұрамайсыз ба енді? А? Іштеңе-іштеңе. Астанадан келдім деп отқам. Қолым жібересіз ба? Ауырып кетті. Өзім білем, жіберем ба, жібермеймін ба? Ей, қойсаш, болашақ кім болам, қой. Айбай, кім, қойш. Неге кім деп қойдың ба маған? Кім болашақ? Қойсаш, қызың 29-ға келді ғой. Ну, бергіш. Ну что, 29-ға келсе? Ну что, не? 39-ға келеді, 49-ға келеді, 59-ға келеді. Құда қаласа 89-ға келсін деп отыр. 99-ға келсе тойын күтіп отырмыз барамыз деп. Құтты қалады. Қызыңызды аялап өтем. Жақсы, жақсы көремін қызыңызды. Аялайт. А, қайда жұмыс жасайсың ал? А, Ахрана ғой. Ахрана. Айлық бар ма? Айлық деген? Бар ғой, айлық бар. Бар болған бар, қанша айлық аласың енді? Шүкір. Құдайға шүкір дейді. Мен Құдайға шүкір деген айлық көрген жоқпын осы күнге дейін. Қанша жерден қол қойып айлық алып жүрмін. Сен шүкір деген айлық алып кетпеді саған. Мына шүкір айлығым деп бердім саған. Қанша аласың айлық? Көп енді. 52 мың ғой. 52 мың, прикинь. Осы сен жүрегің жарылып өлетін шығарсың осындай ақшалардан бір күні. 52 мың. Ойбай, айналайын 52 мыңға қалай өмір сүресіңдер? Ойбай, қалай жарат бітеді бұл? Мен берем пенсиямнан. Ой, айналайын, 52 мың мен қызымның тырнағын бояуға да, маникюр, педикюрына да жетпейді ғой сенің айналайын ол. Семья болам деп қоясың. Үйленем, бақытты қылам, қызымды сүйіп отырмын. Мынауың ғана, бергеш қызым айналайын. Айналайын, өзің бойың ұзын, әп-әдемі, қарасам көзің тұясың, сұп сұлусың. Бұлай фусың да бар айналайын. Мынау не мынау? Ай, мынадан басқа табылмады ма? Мына не бой жоқ, бұртиып. Төбесінен қарасаң, точка жанынан қарасаң, бочка болып тұр. Бош. Давай. Эй! Давай. Қо! Давай. Эй, жан не ренжіп қалдың ба не? Не? Эй, папаң тапанда аяғы мәсе аяғы жүрдей ма? Жоқ. Қажет тұрнаған ғой? Эй, ол шутит етіп жатыр. Ол сен тексеріп ат. Ақшасын, ақшаны бәрі жетпейді деп жатыр. Эй, ол сен тексеріп жатыр, просто проверять етіп жатыр. Бай жігіт тауып алыңдар мені. Ай, ай, қызым. Қалжыңдап айтып жатырмын, әзілдеп жатырмын ғой. Әзілге шықпасыңдар ғой. Әй, мен білгем. Әзілдеп жатырмын. Бір шүр. Шүр жібердің ғой қыз. Рұқсатыңыз жоқ айналайын. Бақытты қыла маған. Иә, бақытты қыласың ғой, сүйесің ғой. Жақсы көремін. Ең басы мына баяғыда менде мына мамаларыңмен енді Құдай қаласа мамаң болады ғой. Ай, иә. Құдай қаласа осы кісі менде барып гүл апарып жүрген кезде менде қалтамда көк түйінім болмайтын. Құдайға тәубе. Менде де жаман емеспіз. Ана сүтін. Қоя тұршы өзіңді тыға бер. Ана сүтін, ана сүтін болып. Ең бастысы бақыт байлыққа тіреліп қалған жоқ. Ең бастысы бір біріңізді құрметтесеңіздер. Сыйласаңыздар. Иә, бақыттың бастауы сол болады. Бердім баталарымды. Бақытты болыңдар, әумин. Бой өсет баланы Құдай қаласа. Ей, айдалай. Айлығың көтеріледі. Ең бастысы бақытты болыңдар. Иә. Ана сүті. Кез келген жерге сүттіға береді екен осы. Болды айналы, бақытты болыңдар. Ей, айдалай. Шай ғой, айдалай. Керек болса сиыр бар ғой үйде. Келіңдер. Батаңызды берсеңіз болады, главный. Мен тірліктерім бар, кете берейін. Ауыз тый. А? Ауыз. Аузын тигізейін башын. Бақыт Амин. Аузын. Рахмет. Ана сұқын айттарым, кейін өзің құрағы қайтасын бір. Иә. Рұқсат. Келем бой. Тағы. Осы қойылымда ойнап жүріп, алғаш рет қайнатаммен танысқаным есіме түсіп кетті. Есімде ол кезде Айгүл Иманбаеваның «Таңғы елес» деген әдемі әні хит болып жатқан. Ой, мен не айтып кеттім? Сахнада, яғни біздің шоуда Айгүл Иманбаева!